Экономикалық қылмыс үшін күдікті уақытша қамауға алынбауы мүмкін. Қырғызстаннан сүт өнімдерін тасымалдауға тыйым салынды. Жанар-жағармай бағасы тағы қымбаттады. Ассаламу алейкум, эфирде осы сағаттың басты жаңалықтары, студияда Ерболат Мұхамеджан. Елімізде экономикалық қылмыс үшін күдікті уақытша қамауға алынбауы мүмкін. Бұл туралы мәжілісте бас прокурордың орынбасары Марат Ахметжанов мәлімдеді. Оның айтуынша, мұндай қылмыстар адам өміріне қауіп төндірмейді. Сондықтан санкцияларды жеңілдету көзделген. Алайда оның ішіне жалған ақша жасау, рейдерлік жұмыстар, контрабанда, қаржы пирамидаларын құру, ұйымдасқан қылмыстар мен қылмыстық топтар кірмейді. Бұл бизнеске қысымды азайту үшін